жырда мынау гендер рөлі деген бар ғой. Қазір ең актуалды тақырып, сендерге де актуалды тақырып. Гендер, әйел адамның орны қандай, ер адамның орны, жігіт пен қыздың қарым-қатынас, осындай нәрселердің көп нәрсе жырымызда қамтылған. Экзистенция, мұң, депрессия, оның бәрі эпоста бар. Мынау кітабым субъективная, субъектная казахская культура, субъектная, субъективная кейін философия оқыған адамдар оны түсінеді. Мынау жерде бір мақала бар, сол жолдасымен екеуміздің жазғандарымыз. Таласбек 79 жылы студент болып жазған мақала, бірақ ол кезде ол ешқай жерде шықпаған, 90 жылдар мен оны газетке шығардым. Казахский эпос, человеческий дух в поисках изначального смысла. Қазақшасы көп томдығында шықты, бірақ оны қазір қолымда жоқ, бір ғана дана қалды, мынау дүкендерде бар. Сол бұл жерде 79 жылы жазылған мақала, студент жазған мақала, 24 жастағы қазақ филология студенті жазған мақала. Кейін қарасаң, мынау Карл Густав Юнг деген аналитикалық психологияның негізін қалаушы бар, швейцар психологы. Зигмунд Фрейдтің ең жақсы шәкірті, бірақ Зигмунд Фрейд оған ақыры теріс бата беріп, екеуі кетіскенді. Өйткені Зигмунд Фрейд негізі бәрі либидо, секс деп айтып отырғанда, Зигмунд Фрейд ұжымдық бейсана, коллективное бессознательное деген ұғым алып келді. Сосын мына мифологиядағы архетиптер деген бар ғой, арғы бейнелер, негізгі бейнелер, әйел, дана адам, шал, сәби деген мифологиядағы бейнелер, ол бәрібір адамның түп санасының, бейсанасының бейнелері деп. Юнг бойынша жазылған Джозеф Кэмпбелл деген американдық автор бар, герой с 1000 лицами, қазақша аударылды ма, жоқ па білмеймін. Соның 40-шы жылдардың басында жазылған кітап әлі күнге дейін Голливудтағы сценаристер үшін ең басты оқулық сол герой с 1000 лицами деген кітап. Өткен бүкіл блокбастер бәрі соған құрылады да. Сонда Таласбек ол кезде Юнгты Қазақстанда, вообще Совет одағында оқу үшін сен үш әріптің адамы болуың керек, КГБ-нің адамы болуың керек, спецхран деген жабық кітапханалар болады. Сол КГБ-нің рұқсатымен ғана соған кіріп оқи аласың сондай кітаптарды. Басқаларға тыйым салынған, өйткені совет идеологияға қарсы нәрсе сияқты. Соны оқымаған Таласбек 24 жасында сол Карл Густав Юнгты әбден меңгерген адамдай жазды ғой. Қазір сол Юнгтың іліміндегі психологтар қатты таңқалады да, сол мақаласын оқып, қалай, мүмкін емес, қазақтың жырында бәрі бар. Сонда ол алпамыс, Қозы Көрпеш, Баян Сұлу, Қобланды үш жырды алады да, әрқайсының әрбір кейіпкерді, мысалы ол анау адамның санасындағы, психикасындағы бір күші ретінде қарайды. Мысалы, батыр ол адамның еркі, воля дейді ғой, его я дейді. Қыз, анау ғашық болатын қызы, қалыңдығы, ол оның жол мұраты, өмірінің мұраты, соған жету, өзінің өмірінің мәнін іздейді. Сол мән, сол қыз, соның кейіптенуі дейді ғой, мысалы да. Қозы Көрпеш тағы, анасы Қозы Көрпешті жепергісі келмейді ғой жолға. Баян Сұлу бар екен жасырып жүреді, екеуін атастырған жасырып жүреді, жылайды, жолына жатады. Ақыры кейбір нұсқаларда ол даже баласына инцест ұсынады. Сен мені қатын қылып ал дейді. Көрдіңіз ба? Кейбір архаилық қылық. И жырдың көптеген нұсқасында оны қарғайды. Қозы Көрпеш қоймай қойып жолға шыққанда, мен не болса да өлсем де Баянды табам деп жолға шыққанда шешесі оны қарғайды. Сонда Таласбек оны түсіндіреді. Ол жесір қалған адам, мұңайып қалған, баласы үшін қорқып қалған адам. Ана, соның үшін ол адамның мұң, депрессия, өмірден қорқу, болашақты қорқу деген соны көрсететін кейіпкер сол болашағына сенбеу. Бұл жерде ол кәдімгідей инцесті айтпайды, баласымен төсектес болғысы келмейді. Бұл жерде адамды оның үрейі, мұңы, депрессиясы жепермейді. Адам жолға жүрейін десе, өмірінің мұратын табайын десе, бір жетістіктерге жетейін десе, оны анау ұстайды да, өмірде көрген. Мынауша былайша айтқанда, әкесі өлген ол стресс қой, трагедия, травма. Сондай дүниелер адамды анау мұңға батырып жепермейді, оның
күшін тұншықтырып тұрады деген сондай идеяны ашып көрсетеді. Я мысалы Қобландыны ол айтады, Қобланды ол екі ерік, екі батырдың, о жерде Қобланды басқа батырлармен қақтығысады ғой, басқа елдерді жаулайды. Сонда дейді, бұл жерде қазақтың бұрынғы абыздары адам қалай басқа деді. Я мысалы Қобландыны ол айтады, Қобланды ол екі ерік, екі батырдың, о жерде Қобланды басқа батырлармен қақтығысады ғой, басқа елдерді жаулайды. Сонда дейді, бұл жерде қазақтың бұрынғы абыздары адам қалай басқа халықтарды жаулау жолына, басқа адамдарды басу жолына, оларды жаулап алу жолына тұрған, қазіргі тілмен айтқанда абьюз жолына тұрғанын соны көрсетеді, соны ашады. Қандай нәтижеге адам сол арқылы келеді, қалай құлдырайды, сондай нәрселерді көрсетеді. Қобланды негізі ең сондай психологиялық жыр сол да, өйткені анау Қобланды кәдімгідей бір жағы абьюзер, әйеліне жұдырық ала жүгіретін сәттері бар. Бірақ сонымен қарай ол жылайды да. Қазір бізде айтады ғой, мынау батыс психология, еркек адам жылауға хақысы бар. Неге еркек адамға жылауға тыйым салынған деп, дәстүрлі мәдениет тыйым салады деп. Қазақтың дәстүрлі мәдениет ешқашанда жылауға, еркек адамға жылауға тыйым салмаған. Адам өлгенде қазақтар шабады ғой, атын қойып, бауырым, бауырым деп айқайлап жылайды қазақтар бұрын. Әйелдер жоқтау айтады, жылайды, ал жырларды қарасаң, Қобланды батыр кәдімгідей анау айтылады, қолымен сүртіп жатады аққан жасын, сондай. Сосын ол енді классикалық көне заманнан келе жатқан жыр дейді. Балуанияз деген Маңғыстауда батыр 19 ғасырда болды. Сонда Балуанияз туралы 19 ғасырдың соңында жазылған жырда Балуанияз жылайды. Біз үшін қазір маңғыстаулықтар ол бір брутальный такие мужчины болып көрінеді ғой, бірақ жырларында осындай адамның, ер адам, батырдың нәзік жаны көрсетіледі. Ол қазақтар ондайдан ешқашан қашпаған. Сол Қобландыны айтсақ, сол Қобландының кесірінен әйелі, әке-шешесі, қарындасы бәрі тұтқынға түседі ғой, құлдықта болады. Сонда Қобланды қайтып келіп, туыстарын босатайын деп келгенде жаудың қаласына, анау қортқа әйелі шығады да, анау сарайдан сол қалмақтың ханы, бұл жерде қалмақ деген шын қалмақ емес, бұл жай эпикалық жау дейді ғой, жай жырда қақтығыс болу керек қой, бізге де злодей керек, сол жерде де злодей керек. Енді қазақтар сол кезде қалмақты білді, қалмақ хан деп айтады. Сонда анау қалмақ ханы үйленгісі келеді ғой қортқаға. Сонда қортқа мен қазір қыдырып келейін, далаға тезек жинап теріп келейін деп қапты алады да, тезек теретін қапты. Қаладан шығады да, өзі қапты бұла орап тығады екен мынау қойнына. Іші мынандай боп, томпиып шықсын деп. Сосын Қобланды табады да далада айтады, осылай болды, қайтейін енді. Жаудың қолына түстім, жаудан бала көтердім деп. Сонда Қобланды тіксініп қалады, бірақ өзін жеңіп айтады, сенің кінәң емес, менің кінәм, сенің балаңды мен өз баламды жеткіземін, тәрбиелеймін, өз баламдай болады деп. Көрдіңіз ба? Қазақтың батыры, сонда ең анандай абьюзер, ең ашуланшақ қазақтың батыры Қобланды ғой, сонда оның әйеліне айтқан сөзі. Содан кейін құртқа ананы қапты алып шығады да, айтады, мен сені сынадым дейді, сені тексергім келді. Сонда анау деп күрсініп, уф деп күрсінеді ғой жеңіл деп. Өйткені негізі ол уәде берді, уәдесінде тұратын еді, дегенмен бәрібір қиын ғой адамға. Осындай дүниелерді біздің эпос көрсетеді. Көрдіңіз ба? Және біздің эпос негізі мадақ жыр ретінде пайда болды. Мадақ жыр деген, мысалы, аруаққа оның асы болады ғой, бір батырдың. Сол бір жыл өткенде ас беріледі. Сол ас кезінде жыр орындалу керек. Түріктердің сенімінде сол жырды тыңдауға батырдың аруағы келеді. Және оған ұнамаса жыр, ол сол жыршыны, демек жыр шығарған, жыр орындаған адамды ұрады екен. Бірақ
мадақ жыр дегенде біз қалай түсінеміз? Мади Ахметов сияқты ой деп сіз кереметсіз ескерткіш қояр деген мағынада емес. Мадақ жыры, ол мадақ жыры айтылса да ол міндетті түрде батырдың жауларынан көрсету керек, шын келбетін, оларды мақтау керек, олар қандай мықты болды жаулар, соның бәрін, олардың ерліктерін көрсету керек жыр. Және де жырда міндетті түрде сол қайтыс болған батырдың қателіктері, кінә, сонда қиянат бәрін көрсету керек. Оны көрсетпесе батырдың арғы ашуланып соғады екен, ұрады екен жыршын. Сондай қазақта ғана емес, басқа да түрік халықтарында сондай ұғым болды.